Шымкентте бұған дейін жырға айналған көпір ақыры пайдалануға берілді. 2015 жылы құрылыс жұмыстары басталған заманауи көпірдің қызыл лентасы мереке қарсаңында қиылып отыр. Бұған дейін тұрғындар жаяу жүргіншілерге арналған жолақ арқылы жолдан өтіп жүрген болса, енді лифтісі бар жер үстіне көпір арқылы жүретін болады. Жаяу жүргіншілер жолаға алынып, жолдың жиегі қоршалды. 5 жылдық еңбектің нәтижесі қандай болды? Әріптесім Зарина Қалиева тарқатады. Темірлан тас жолы мен Мангелдин көшесінің қиылысындағы қозғалысты жеңілдету үшін жерүсті көпірі құрылысына 2015 жылы шешім қабылданып басталған болатын. Қоғамның арасында талқа түскен көпірдің жырына бүгін нүкте қойылды. Жаңа шаһар мөлтек аудандағы көшенің бұл жиегінде білім ордасы мен аялдама орналасқан. Жаяу жүргіншілер көп жүретін көше болғандықтан бұл жерде көлік кептелістері жиі болып, қоғамдық көліктер мен жүргізушілерге ыңғайсыздық тудырып келді. Енді ешқандай кедергісіз қала тұрғындары баспалдақпен жоғары көтеріліп, қауіпсіз жолдың арғы бетіне өте алады. Абай ауданының ақсақалдары көпірдің қызыл лентасын қиып, басшылыққа келгеніне аз уақыт болған Мұрат Айтеновке ақ батасын берді. Бұл көпірдің аяқталуы Мұрат Айтеновтың әкім қызметін атқарумен тұспа-тұс келді. Құрылысқа жетекшілік еткен басшылар мен мамандардың жұмыстарының нәтижесімен танысқан мегаполис мері алғашқылардың бірі болып көпір үстімен өтті. Екі жолды байланыстырып тұрған бұл өтпел мегаполистіктер үшін әсіресе балалар үшін қауіпсіз болмақ. Шымкент қаласының көрікті жерлерін көпір үстінен көруге болады. Қаладағы қайнаған тіршілігі бар ортаның бірінде орналасқан жерүсті көпірінің аяқталғанына қала тұрғындары дән ризашылықтарын білдіруде. Көпір ішіне зейнеткерлер мен мүмкіндік шектеулі жандар үшін лифті орнатылған. Әйелдер күні, халықаралық әйелдер күні ашылуына бәрлеріңізді құттықтаймыз. Біздің көпіріміз тиімді болсын, бәрін жақсылыққа алып келсін. Тезірек бітірудің жолын салып, қазір бәр жақтан күресіп, тұрғындардың көбісі айтады, биік деп, ауырлық болады деп. Оның бәрін біз мына лифт мәселесімен шешіп жатамыз. Қазір ана жол айттым ғой, қазір бір кәсіпкерлер шығып жатыр, осы көпірді арнайы осы лифтті қадағалап өзіміз қараймыз. Одан басқа біздің әкімшілікте қарайды. Бәрі жұмыс істетуге мен сөз берем. Шымкентте енді жерісті үш көпірі бар. Бірі Ордабасы ауданында, бірі 18-ші шағын ауданында орналасса. Су жаңа көпір Темірлан тас жолы мен Мангелдин көшесінің қиылысында. Бұл жырға айналған көпірдің ерекшелігі үш жағына лифті орнатылғандығында. Құрылыстың созылу себептері болғаны, бірақ та коммуналдық жүйелер өте көп орналасқан. Сонымен қатар көп өтініштер негізінде біз жобаға өзгерістер енгізгенбіз. Лифттерді қойдырдық, сыртын қасбеттерін жақсарттық, лед орнаттық, абаттандыру жұмыстарында тротуарный плиткалар орналастырдық. Сондай жұмыстар көп уақыт ұстады. Сонымен қатар аталған көшеде екі мердігер жұмыстар атқарған болатын. Бірінші мердігер мекеме құрылыс жұмыстарынан өз еркімен бас тартқан 2018 жылы. Сол себепті кейін жаңа конкурс ұйымдастырдық, жаңа мына екінші мердігер осы құрылыс жұмыстарын аяқтады. Жалпы құрылыс жұмыстарының жалпы құны 217 миллион теңге. Зарина Пенғызы, Ғалымжан Ерназаров, Нұрберг Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.